Хабарымызды жалғастырамыз. 5-ші қыркүйек Қазақстан халқы тілдері күні мерекесі. 6 жылдан бері бұл мереке қазақ әліпбиінің негізін қалаушы Ахмет Байтұрсынұлының туған күнімен бірге тойланып келеді. Айтулы мерекеге орай қалалық мәдениет сарайында салтанатты шара өтті. Оны Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ұйымдастырды. Бұған дейін Қазақстан халқы тілдері күні 22 қыркүйекте аталатын 2017 жылы мереке 5 қыркүйекке ауыстырылған. Бұл да бекер емес, атаулы датаның өзгеру себебі қазақ халқының тағдыры мен тілі үшін күрескен алаш арысы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күнімен байланысты. Қазақ әліпбиінің негізін салған ғалымның туған күнінде сол уақыттан бері тілдер мерекесі болып тойланады. Ұлт ұстазы қазақ елінің тілі мен тағдыры үшін күрескен ұлт зиялысы Ахмет Байтұрсынұлының туған күнімен тұспа-тұс келуінің маңызы ерекше деп ойлаймыз. Себебі қазақ әліпбиінің негізін қалаушы Ахмет Байтұрсынұлының еңбектері бүгінде біздің ұрпаққа мирас болып табылады. Әрбір ұлттың, ұлыстың ең басты рухани байлығы сақталуының ең негізгі болмысы ол тіл ғой. Сондықтан да бүгінде бір шаңырақ астында тату-тәтті бірлікте жасампаздықта еңбек етіп жатқан халқымыздың осының астарында еліміздегі жүргізіліп отырып тұрған сындарлы оңай тіл саясаты деп білеміз. Шараға зиялы қауым өкілдері, мәдениет саласының қызметкерлері, тіл мамандары мен студенттер қатысты. Салтанатты жиын барысында тіл мәртебесін көтеріп, қолданысын кеңейту шараларына белсене қатысқандарға Семей қаласы әкімінің құрмет грамотасы мен бөлім жетекшісінің алғыс хаттары табысталды. Тіл саласында атсалысып зейнетке шықты. Расында да енді көп болса да, аз болса да еңбегіміз бар сияқты. Сондықтан бүгін мінекей қалалық әкімшілік марапаттар гүлдерін ұсынып жатыр. Мында бір рахмет. Келешекте мен бәріне де жақсылық тілеймін. Аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш болсын, ел іргеміз тыныш болсын ең бірінші. Жалпы бұл мерекені Қазақстанда тұратын барлық ұлт өкілдері мен ұлыстар атап өтеді. Қазір елімізде жүргізіліп отырған салиқалы тіл саясаты толеранттық тілдік орта қалыптастырудағы маңызды қоғамдық саяси әлеуметтік мәдени құндылықтардың бірі. Марапаттау рәсімінен кейін қалалық мәдениет сарайының өнерпаздары әннен шашу шашып қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Рүсем Қайратұлы, Арайлым Алиханов, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.